Şetelde kalımdar 2100 yılına karay, jahandık jılınaudun saldarından yer şarında jaz mezgili 6 ayga sozuluğu mümkün ekendigin aytıp dabıl kağıda. Ötkeni zerttevler körsetkendey, 1952 yıldan 2011 yılga deyin jılı uaqıttar ülesi 78 günnen 95 günge deyin uzarıptı, al kıs mezgili kersinşe 73 tәулікке deyin kıskargan. Jalpı, yüzü boyunca, öner kasıp. Тың жаңағыдай ұлғаюы олардың жұмыстарын жұмыс көлемдерінің жаңағыдай дамуы ең басты себеп. Екінші себеп мынау жер жүзіндегі көкөніс талдардың азайып кетуіне байланысты. Үшінші мынау жер астынан атқитын вулкандар дейміз ғой. Міне осылар үлкен өзінің әсерін тигізіп жатыр. Егер әлемнің жаңа орта температурасы жылынатын болса, ол не істейді? Ол мұзды мұхиттің еруіне әкеліп соғады. А мұзды мұхитті еритін болса, су көлемі көтеріліп, теңіздің көлемі көтеріледі де, көптеген аралдар, аралға жақын, теңіздерге жақын елдердің бәрі су астына кетеді. А Қазақстанға келетін ең жаман қиыншылығы ішетін су, ауыз суы жоғалады. Жахандық жылынудың белгілері әсіресе Арктика мен солтүстік Сібірде байқалуда. Бұл аймақтардың кейбір жерлерінде ауа температурасы 30 жыл ішінде 6 градусқа дейін жоғарылаған. Бұл тек басы ғана. Мұның алдын алу үшін бүкіл әлем жұртшылығы бірігіп әрекет ету керек дейді мамандар. Осыдан 150 жыл бұрын дүниежүзіндегі ауа райының температурасын өлшейтіндей тәсілдер пайда болғанды. Солардың негізінде енді сараптайтын болсақ, мынау әрбір 100 жыл сайын қазіргі кезде 0,5 градусқа көтеріледі екен. Егер де алдағы уақыттарда осындай үрдістер болатын болған жағдайда, онда әрине біздің жерімізге үлкен қауіп төнеді. Бұл жерде ең бірінші нәрсе, мынау өндіріс ошақтары, әлемнің жылуына әсер етіп тұрған нәрселердің бәрін біз төмендетуіміз керек. Мысалы, ең үлкен әлемнің әсер етіп тұрған ол мұнай, газ саласы. Мұнай газбен жүретін өнімдердің бәрін біз міндетті түрде азайтуымыз керек. Азайту керек, жаңа электромобильдерге жаңа технологияларға көшу керек. Жаһандық жылынумен күресу үшін халықаралық валюта қоры 189 елге тұрақты түрде қаржылай көмек беріп отыр. Жақында ұйым өкілдері киттердің популяциясын қорғап қалу керек деп мәлімдеді. Олар киттердің көмір қышқыл газын сіңіру қабілетінің бар екенін анықталғанын айтады. Ал бұл жаһандық жылынудың алдын алуға септігін тигізетін процесс екен. Сонымен қатар зерттеу авторлары осы сүтқоректілердің әрқайсысы ерекше қабілетінің арқасында әлемдік экономикаға 2 миллион доллар көлемінде пайда әкеледі деп отыр. Экологиялық ахуалды жақсарту үшін қазір түрлі жобалар ұсынылып жатыр. Мысалы, Арктика мұздықтары айна сияқты әсер беріп, мұхиттардың қызып кетпеу үшін күн нұрын қайтарып тұратындай күшке ие. Сонымен қатар ғалымдар солтүстік мұзды мұхитының үстіне тұщы су шашу арқылы мұз көлемін арттыруды көздеп отыр. Себебі тұщы су тез қататын көрінеді. Бірақ бұл процесс уже басталды, бұны ешкім тоқтата алмайды енді. Бұл ешкім тоқтата алмайды. Бірақ бұны тежеуге болады тек қана. Уақытын азайтуға болады. Тек қана жаңа экологиялық мәдениетті дамыту арқылы халықтың арасында жаңағы осындай жасыл экономиканы дамыту арқылы халықтың өзіне деген осы табиғатқа деген түсінігінің өзгеруіне байланысты белгілі осы жағдайдан тежеуге болады. Ал Гарвард және Йейл университетінің ғалымдары жаһандық жылынудың алдын алу үшін ерекше әдіс ұсынуда. Олар жер шарына күн сәулесінің түсуін азайту үшін стратосфера қабатына химиялық қоспа төгу жобасын жасапты. Егер ол мақұлданса, жерден 20 шақырым биіктікке сульфат қоспасы шашылатын болады. Я, жер анаға бүкіл адамзат баласы қол ұшын созып, табиғатты сақтау үшін қоршаған ортаны қорғау жауапкершілігін сезінсе игі. Өйткені ортақ мекеннің ертеңі сіз бен біздің қолымызда.